Жаз басталысымен оқу маусымынан босаған студенттер бос уақытын қалай өткізеді? Бұл ретте қаламыздағы жасыл еңбек және құрылыс жасақтары оларды пайдалы іспен айналысуға шақырады. Аптасына 36 сағат жұмыс ұсынып, белгіленген жалақыны төлеуге әзір. Есесіне білімгерлер қала тазалығына атсалысуы қажет. Әріптесім Мақсәуле Абтай олармен тілдесіп қайтқан еді, әрмен қарай жалғайды. Бауыржан Қарағойшы жасыл ел жобасына жақын досының шақыруы арқылы келген. Таңертеңгі 10-нан кешкі 4-ке дейін қала аумағындағы қоқыстарды жинайды, арам шөптерді отап, арықтарды тазалайды. Жас шыға оқуды аяқтап, уақытын пайдалы өткізерлік кәсіп іздеген студент осы қатарға қабылданғаныма қуаныштымын дейді. Жұмыс жақсы, қатты қиын емес, ауыр емес. Бір тазалық сезімі болады, қаламыз таза ғой деген сияқты, бір тазалығына кішкене септігіміз тиіп жатыр ғой деген сияқты бір сезімдер болады. Қаланың түрлі аудандарында осындай 20 шақты студенттен құралған 4 топ жұмыс істейді. Олар аудандағы ауылдардағы балабақша мен ауруханалардың құрылысына жәрдемдесіп жатыр. Жаз басталғалы бері 200 студент Жамбыл мен Байзақ аудандарына еңбек етіп келсе, одан бөлек 15-ші мөлтек ауданындағы салынып бітпеген үйлерге де қолғабыс етуде. Оқу жылы басталғанға дейін атқарылар жұмыс әлі көп дейді олар. Қазіргі таңда бізде Тараз аренаның Айша Бибі көшесінен бастап, жаңадан салынған көпірге дейінгі арықтағы қамыстар бар, қоқыстар бар толығымен тазартылып, енді қазір 8-ші мөлтек ауданының артындағы осындай ластанған арықтарды тазарту үстіндеміз. Әр студентке төленетін жалақы 60 мың теңге, бірақ тек бір ай ғана жұмыс істеуіне рұқсат етілген. Себеп мүмкіндігінше жастарды көбірек еңбекке тарту. Әзірге маусым айынан бері 250-дей білімгер қала тазалықшысы ретінде қызмет етіп үлгерді. Ақсәуле Әбітай, Әбдіәзіз Хан, 7-7 News.